Бүгін шынымен де көп жағынан тағдырдың сыйы. Бұл ерекше күн. Біз бүкіл әлем бойынша жүрегіміз бен ойларымызды осылай бөлісе аламыз. Біз 1 миллиард жүрекке қол тигізу жолындамыз. Бүгін бұл бұрынғыдан да маңызды. Ең таңғаларлығы, мұнда жету үшін бізге 22 жыл қажет болды. Бірақ мен шынымен сенемін, біз миллиард жүректі соғуға өте жақынбыз дер едім. Almost, I would say, very close to that mark of hitting 1 billion hearts. Far more than we have ever been. Ubuntu тұжырымдамасын алып жүретін 3 нәрсе бар. Мен осындаймын, өйткені біз осындаймыз. Мен осындаймын, өйткені бәрің осындайсыңдар. Осы сапардың бәрі үшін ең алдымен қолымды біріктіріп, осы сапарды шынымен мүмкін еткен әрқайсысына алғыс айтқым келеді. Мен бәріңе қарыздармын. Сенің арқаңда бұл сапардың бәрі мүмкін болды. Сенің арқаңда бұл компания мүмкін болды. Сенің арқаңда мен мүмкін болдым. Сондықтан мен саған шын жүректен жүгінемін. Рахмет. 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 Осыны айтайын. Әрқайсысыңның көшбасшы болуға мүмкіндігің бар. Сенің қазір осы бөлмеде немесе кеңістікте болуыңның себебі автобус аялдамасы немесе такси тұрағы болсын. Ұялы телефоныңды қолында ұста, немесе саябақта бір жерде жүрсең, қай жерде болсаң да маңызды емес. Сен болмадың, сен сондасың, өйткені сен сонда болуың керек. Бүгінде бір-бірімізбен сөйлескеніміз кездейсоқ емес. Бұл тағы да сен үшін, және біз үшін мүлде жаңа жолдың басы, жолымыздың жалғасы. Сондықтан екеуміздің де осылай кездесуді мақсат етіп отырмыз. Сенде көшбасшының әлеуеті бар. Бұл сен ойлағандай емес, өйткені әлемді көру және табысқа жету үшін билікті пайдаланған әлем көшбасшыларына қарау өте оңай. Саған айтайын, билік тәуелділік. Бұл кез келген есірткіні қабылдағанмен бірдей. Билік сені бүлдіреді. Билік абсолютті болған кезде сені мүлдем бүлдіреді. Сондықтан билікті иеленудің ең жақсы жолы біз электрмен айналысатын сияқтымыз. Сен әрқашан өзіңді оқшаулауың керек. Электр қуатын таза ұстасаң, өлесің. Сені электр тоғы соғады, ол сені сал етеді, және мүлде құртылу мүмкін, өлтіруі мүмкін. Бірақ саған электр қуаты керек. Сен оны басқара білуің керек. Сен оны қолдана білуің керек. Бұл пайдалы нәрсе. Демек, билік немесе ақша пайдалы нәрсе. Күйіп қалмас үшін онымен қалай күресеміз? Табыстың шын сыры осында. Түсін, бірден табысқа жету сіздің өміріңіздегі ең жаман қарғыс шығар. Мен осы бизнеске, осы салаға келіп, бірден табысқа жеткен көптеген адамдарды көрдім. Бұл шын мәнінде бата емес. Өйткені олар оған қалай жеткендерін білмейді. Олар оған жету үшін ешқандай баға төлемеген. Бұл олардың басына түсті. Сол кезде олар өздерінің бақытты екеніне сенді. Шындық олай емес еді. Өйткені табыс сізге ақша немесе билік түрінде келгенде, және сіз оны басқара алмасаңыз, онда ол сізді басқарады, және сіз оған айналасыз құл.
and you become its slave. So the way to Осылайша, insulate оқшауланудың yourself жалғыз жолы бір is жақсылық one жасау. service. When you Сен think біреуге қызмет етемін of деп the fact ойласаң, that you are бұл олардың serving саған someone, қызмет етіп жатқанын білдірмейді. not that they Ал are сен serving оларға you, but you қызмет are етесің. serving them, then you Онда will сен always take the әрқашан higher ең path. биік жолға түсесің. Next Келесі қадам is махаббат. love. And Ал love is a махаббат very, very бұл өте powerful күшті thing. нәрсе. But not the Бірақ kind бұл of сен love that you're ойлаған thinking махаббат about. емес. Love Махаббат means, ең first of алдымен all, істеп жатқан loving what ісіңе you деген do. сүйіспеншілік. When you Істеп love what жатқан you do, ісіңнен you ләззат never алсаң, have to өміріңде work бір a күнде single жұмыс day істеудің in your қажеті life. жоқ. When you Істеп love жатқан what you do, ісіңнен you ләззат wake up алсаң, every күнде morning таңертең with ризашылық сезімімен gratitude. оянасың. When you Істеп love жатқан what you do, ісіңнен everything айналаңдағы around барлық you нәрседен do with ләззат joy. алсаң, қуанышпен істейсің. And Ал when you істеп love жатқан what you do, ісіңнен you do ләззат not алсаң, know the meaning жұмыс of the сөзінің word мағынасын work. түсінбейсің. The trouble Мәселе is, сен күнде when you жұмыс think істеймін деп that you are ойлайсың. going to work every day, when you're Сен going to күнде work жұмыс every істейтін day, болсаң, that түрмеге becomes a айналады. prison sentence. And Күн every day сайын азапқа becomes айналады. agony. Бірақ But the махаббатқа instant айналған it сәтте becomes сен love, өз ісіңді you love жақсы what you көресің. do, Өзіңді you сол love who қалпыңда you жақсы are, көресің. you love the Айналаңдағы people адамдарды around you, жақсы then the көресің. whole thing Сонда бәрі transforms қуанышқа into айналады. joy. That is Бұл the love саған that you керек need to have. махаббат. Бұл Something әрқашан that's дұрыс always түсінілмейтін нәрсе. misunderstood Мен is, өз халқымды I жақсы love my көремін. people, I Оларға serve қызмет them, I етемін. do everything Олар for үшін them, бәрін but жасаймын. Бірақ неге олар come they менің don't love me сезімдерімді back? қайтармайды? This is one of the Бұл маған questions I 2 get аптада asked бір рет every қойылатын other сұрақтардың бірі. They don't Олар love me менің back. сезімдерімді And I қайтармайды. feel Мен көңілім disappointed. қалды. So let Бұл me take a туралы few minutes to сөйлесуге talk about бірнеше минут this. берейін. Loving you Сені back қайта сүю is мүмкін not емес. an option. It's Бұл not қажет емес. necessary. It's a Бұл қосымша redundant жаттығу. exercise. Көрдің бе? You see, Сен бір нәрсені you see, жақсы көрсең, when you не love болып something, жатқанын көресің. And I can Мен show саған you one сүйікті after ісімен another of айналысу people үшін going out there далаға to do шыққан things that адамдарды they love. бірінен соң бірін Like көрсете climbing a аламын. mountain. Мысалы, тауға шығу Or surfing. немесе серфинг. Loving the Теңізді sea is a сүю wonderful керемет. thing. Бірақ But to теңіз expect сенің the sea сезіміңді to қайтарады love деп you back, күту ақымақтық. that is stupid. Loving the Теңізді sea is сүю a wonderful керемет. thing. Loving the Сүйенетін mountain that тауды you сүю climb керемет. is a wonderful thing. But Бірақ expecting the тау mountain сенің to love you сезіміңді back қайтарады is деп never going күту to happen. ешқашан нәтиже бермейді. The Тау, mountain тау. is a mountain. It's Ол not сені going to love жақсы you көрмейді. back. Бірақ But оған you can көтерілу risk your үшін life өз өміріңді to қатерге climb тігуге it. болады. What Сен do you шынымен actually нені love? жақсы You көресің? love what Сен you істеп do. жатқан ісіңді жақсы And you are көресің. not Сен таудың waiting сенің in сезіміңді қайтаруын expectation for немесе the mountain сенің to love you сезіміңді back or for the қайтаруын sea to күтпейсің. love you back. Are you Сен with me? менімен біргесің бе? So then Онда неге? why? Why? Сен неге Are you осында sitting here отырасың waiting және for your downlines бағыныштыларыңның to love сенің you back? сезіміңді қайтаруын күтесің? For the Сен people that you қызмет serve ететін to love адамдар you back? сенің сезіміңді қайтарады. You do not Сен serve them оларға in сенің сезіміңді expectation қайтарады of деп them қызмет loving you етпейсің. back. You Сен serve them оларға қызмет because you етесің. love Өйткені what істеп you жатқан do. ісің саған ұнайды. Бұл Wonderful. керемет. Сондықтан So that біздің is істеп the жатқан beauty of ісіміздің what we do. сұлулығы осында. Love Не істеп what you do, жатқаныңды and your жақсы life көр. changes. Сонда өмірің өзгереді. Love Өзіңді кім екеніңді, Who you кім are болғың and келетінін who you сүй, want to сонда become, өмірің your life өзгереді. changes. And when Тауларды, you see the теңізді mountain немесе жақындарыңды or the көргенде, sea олардың әлеуетін or сүй. your downlines, love the potential in them. The more Олар challenging қаншалықты they қиын are, болса, the соғұрлым more олар hostile they жауласады. are, the Соғұрлым more қиын болады. difficult they Соғұрлым are, сіздің the greater жеңісіңіз your victory. соғұрлым көп болады. And your Және сіздің ultimate соңғы victory жеңісіңіз is only тек within. сіздің ішіңізде Your болады. ultimate victory Сенің соңғы is жеңісің over yourself өзіңді және and no one басқа else. ешкімді жеңу. So Сондықтан when leaders басшылар come to me маған and say, келіп, бағыныштыларым "Why don't my мені неге downlines жақсы love көрмейді me?" деп сұрағанда, Then they олар have бұл totally ұғымды misunderstood мүлде the дұрыс concept. түсінбейді. It's Бұл just like мұхит saying, мені "Why неге does the жақсы ocean көрмейді not деген love me?" сияқты ма? Are you with Сен me? менімен біргесің бе?
Сондықтан махаббат пен қызмет туралы айтатын болсам, мен дәл қазір жүрегіме жақын тақырыпты қозғағым келеді. Яғни, қызмет ет, сүй, бер. Қазір беру өмірдің бір қырын бейнелейді. Бұл өте күшті. Сен бермейінше ала алмайсың. Беру, күш. Бұл керемет күш. Сайып келгенде, біз осы компанияны құрған кезде, сол кезде бәріміз келіскен бірінші нәрсе, біз компания пайдасының белгілі бір пайызын қоғамға, табиғат анаға, осы әлемге және ондағы барлық адамдарға қандай да бір түрде қайырымдылыққа жұмсайтын боламыз. And to everyone in it, in some form or another. Бұл біз үшін қызмет, сүйіспеншілік және беру болды. Бұл үш фактордың жиынтығы. Убунтуда бұл үшін қажет нәрсенің бәрі бар. Убунту өте қуатты бағдарлама. Мен бұл сөзді Африканың анасының аузынан жақсы көремін. Бұл сөзді бірінші естігенде түсіну өте қиын. Бұл сенің өмір бойы бірге жүрген сөзің. Бұл сөз күн сайын жаңа мағынаға ие болуы керек. Африкадан шыққандар үшін сендер бақыттысыңдар. Өйткені Убунту сенің жеріңнен бізге, ал біздің жерімізден бүкіл әлемге келді. Мен сенімен бөліскім келетін нәрсе беру, қамқорлық, әлемге қызмет ету және сүйіспеншілік ұғымы. Өйткені бұл ең үлкен держава. Өйткені бұл үш нәрсе. Қызмет ету, сүйіспеншілік және беру бізді биліктен, ақшадан, бәрінен қорғайды. Заттар, билік немесе ақша оқшаулануды қажет етеді. Жақсы электрик әрқашан резеңке етіп, резеңке қолғап киеді және үнемі электр тогын бақылайды және оған құрметпен қарайды. Өйткені ол мүмкін оны өлтір. Of electricity, for it can kill him. If he loses his concentration, he dies. When someone climbs a mountain, he must respect the mountain and know that if he misses and slips, he dies. Ал біреу осы 10 фут биіктіктегі толқындардан өткенде мұхитты құрметтеу керек. Өйткені ол қателесе өлетінін біледі. Бұл билік пен ақша. Сондықтан біз оған әрқашан қызмет етуге дайын болатындай қарауымыз керек. Махаббат бізді тамақтандырады. Біз махаббаттың қайтарылуын күтпейтінімізді есте сақта. Сен мұны саған бірдеңе керек болғандықтан емес, оны жақсы көргендіктен істеп жатырсың. Ақырында қолыңда бардың бәрін бересің. Бірақ осы үш нәрсені істеу үшін ең бірінші істеу керек нәрсе басқа адамдарды тыңдауды тоқтату. Басқа адамдарды тыңдау біздің төмен қарай жылжуымыздың басы. Бұл басқа адамдардың пікірі, олардың қозғаушы күші. Біз үнемі біреудің үмітін ақтауымыз керек. Бұл олардың қателігі. Бұл біздің сәтсіздігіміз. Егер біз тыңдауды тоқтатсақ, біз ести бастаймыз және өз даусымызды тыңдай бастаймыз. Өйткені өз даусымыз әрқашан дұрыс. Бұл жай ғана басқа адамдарды тыңдауды тоқтатуды білдіреді. Ақымақтарды тыңдауды доғар. Адамдардың армандарыңды ұрлауына жол берме. Ырғақ
біздің is Ubuntu. our Ubuntu. We have Біз been saying 22 жыл Ubuntu бойы for Ubuntu деп 22 айтып, years ырғақ and сөзін using the қолданып word келеміз. rhythm. And Ал rhythm is very, ырғақ very өте powerful. күшті нәрсе. But the Бірақ first ырғақтың бірінші aspect қыры of өзін rhythm өзі жетілдіру. is raise yourself. Raise Өзін өзі yourself. жетілдіру. Raising Өзін yourself өзі means жетілдіру, you need to be біреуге in a көмектесіп, position бағыт-бағдар that you бере can білу help керек and дегенді guide білдіреді. someone. If you Егер don't raise өзіңді yourself, жетілдірмесең, then you ізбасарларыңнан have кейін followers ізбасарларың following болады. followers. Followers following followers is a very dangerous Ізбасарлар бұл concept. өте қауіпті ұғым, Because you will өйткені never ол end. ешқашан бітпейді. Followers following followers Ізбасарлар шеңбер is бойымен essentially жүреді. going around in a circle. Leadership Көшбасшылық бұл is жаңа about ережелерді breaking бұзу and және setting new орнату. rules. Are you with Сен me? менімен біргесің бе? But Бірақ when you жаңа break new ережелерді rules, бұзсаң, шынымен then басқаша you can боласың. truly be different. When you Жаңа break ережелерді new rules, бұзсаң, тіпті өзің тапқан can ортадан even шығып кетуің мүмкін. break out of the environment that you're trapped in. Біз We are all бәріміз trapped in әртүрлі different ортадамыз. environments. It's a Бұл prison түрме, that we біз carry барлық around. жерде But өзімізбен when бірге we алып can жүреміз. have a Бірақ біз dream, армандаған кезде then the фактілер facts don't маңызды count. емес. If the Егер dream арман is big жеткілікті enough, үлкен болса, then біз we can айналамыздан break free шығып, of our жұлдыздарға environment and жете reach аламыз. out and reach for the stars. We can Біз break free of our айналамыздан балықтар environment ағыннан секіріп, just ағаштағы as жидектерді a fish ұстай can алатындай leap шыға out аламыз. of the stream and catch berries in a tree. Now, Бұл this doesn't қазір seem мүмкін емес possible, сияқты, but бірақ believe me мен when I say айтқан it кезде is. маған сеніңіз. If a Егер fish can балық do мұны that, істей then алса, you can break онда out of сіз every қазір кез environment келген that you are ортадан in right құтыла now. аласыз. You can Сен break одан out of it құтылып, and reach for аспанға the жете sky. аласың. And Бұл that шынымен де is арманыңды truly жүзеге асыруды pursuing your білдіреді. dreams. Сені Don't let ештеңе anything ұстап hold you тұруына back. жол A берме. fish is Балық naturally in табиғи water, түрде суда and болады. yet Бірақ ол it өз can суларын leave the толығымен safety қауіпсіз and қалдыра алады. security of its water. It Ол can leave өзінің таныс the ортасын environment тастап that it кетуі is so мүмкін. Егер familiar ол with, суда жеткілікті and ұзақ if it leaves тұрса, the water ол long өледі. enough, it dies. And Бірақ still, ол it мұны can do істей that. алады. So even Сондықтан in nature, табиғатта да балық мұны істей алады. for a fish to be able to do that is possible. Then Екінші again, жағынан, nature is telling табиғат you саған to break free бостандыққа шығып, and aim for аспанға the sky. асығуыңды айтады. To leave Жайлылық that аймағынан comfort шығып, zone, арманыңды жүзеге To асыр. reach for that impossible dream. To Өзіңе believe in сен. yourself. Because that Өйткені is бұл truly шынымен сенің what your жолың path is және and ол what your дәл path қазір has begun басталды. right now. And once you Сен begin сол on this жолға path, түскенде then the ең next thing бастысы is ешқашан берілмеу. never give up. Not giving Берілмеу up бұл жол is емес. not an option. It's something Сенуің that you керек must believe нәрсе. in. Бас Rejections тартулар will come to саған you бірінен one соң after бірі another. келеді. That's Біздің our уымыз бас тарту. poison, so to speak, rejection. Бұл That can бізді kill us or өлтіруі that can немесе make us күшті strong. етуі мүмкін. It can Бұл be бізбен болған ең either жақсы нәрсе болуы мүмкін, best thing that's немесе ever happened to бізді us, толығымен or it can жойып жіберуі completely мүмкін. destroy us. So Не болды? what? The Бұл beautiful сұраққа answer to әдемі that is, жауап. so Ал, what? не? Қазірдің Someone is waiting. өзінде біреу күтіп So тұр. Не what? болды? Some Біреу will, күтеді, ал some біреу күтпейді. won't. So Енді what? не? Someone Біреу is бір waiting жерде күтіп тұр. somewhere. And when Сен you believe оған in that, сенсең, қайта you will тұрасың. get up again. Мен саған As I said to кеше you yesterday, айтқанымдай, I will say to мен you саған today and бүгін I'll say to you айтамын, tomorrow, ертең there is only айтамын. one Табысқа key жетудің to бір ғана success, one кілті, ingredient табыстың to бір success. құрамдас бөлігі бар. I'm teaching Мен you саған how to сәттіліктен insulate yourself құтылуды from success. үйретемін. But Бірақ оған the key жетудің to achieving кілті it аяғыңа is getting тұру. up again. You Сен will fall, құлайсың, you get up бірақ again. кейін қайта тұрасың. You will Сен fall, құлайсың, and then you will содан get up кейін again. қайта тұрасың. And Және there is қайта nothing as тұрудан powerful күшті ештеңе as жоқ. getting up again. Because Өйткені getting up сен again қайта simply тұрғанда, tells you this, ол саған не істей алатыныңды that you айтады, can және сен оған жетесің. You will achieve. You Сен бір must нәрсеге жетуің керек. And Бұл this is what сенің your life өміріңнің is all мәні. about. To Сен бір achieve. нәрсеге жетуің керек, And it және оны must be бүгін done жасау керек. Today. There is no Ертең tomorrow. болмайды. There's no Бүгін істі procrastination. кейінге Has қалдыруға to be болмайды. done today. Because Өйткені life өмір is сынаққа full толы. of challenges. Life Өмір is тышқан full of қақпанына толы. mouse traps.
Өмір көптеген кедергілерге, шұңқырларға, батпақтарға, құмдар мен тышқан қақпандарына толы. Ешқашан жеңілуден қорықпа, ешқашан сәтсіздіктен қорықпа, құлаудан қорықпа. Өйткені мұның бәрі сені күшейтеді, сені жақсартады, ақылды етеді, өткір етеді. Олардың барлығы жетістікке жету жолында. Сондықтан, дәл қазір қиындыққа тап болсаң, дәл қазір қиындыққа тап болсаң, дәл қазір көңілің түсіп жатса, дәл қазір тышқан қақпанында жүргендей сезінсең, оны машинаға айналдыр. Мұны өз пайдаңа айналдыр. Бұл алға бастайтын жалғыз жол. Келесі қадам қандай болады? Біріншіден, басқаларды тыңдауды доғар. Екіншіден, ешқашан берілме. Солай ма? Үшіншіден, өзгерт. Өйткені, сайып келгенде, бүгін сен өзің тапқан қалпыңда тұрсың. Басқа ешкім емес. Сен жұлдыздарды кінәлай алмайсың. Астрологияны кінәлай алмайсың, планеталарды кінәлай алмайсың, ата-анаңды кінәлай алмайсың, үкіметті кінәлай алмайсың, басқа ешкімді кінәлама. Сен бүгін осы минутта тұрған жеріңе жауаптысың. Егер сен жауапты болсаң, онда сен өзіңді сол күйге келтірдің. Онда сен бұл позициядан шығуың керек. Бұдан бұлай алға жылжу керек. Бұл нені білдіреді? Бүгінге дейін қолданғаныңның бәрі, бүгінге дейін жүзеге асырғаныңның бәрі, барлық идеялары, барлық стратегияларын қандай болса да, немесе олардың жоқтығы. Бізде стратегия, ерік, жігер, тәртіп, шешімділік пен жігер жетіспейді. Мұның бәрі сені өміріңнің осындай кезеңіне алып келді. Алға ұмтылғанда сен өзгеруің керек. Сен өмірге деген көз қарасыңды өзгертуің керек. Өмірге деген көз қарас, бұл сіздің өміріңіздегі ең маңызды өзгеріс. Бір жағдайға тап болған екі адам, олардың өмірге деген көз қарасын анықтайды. Бір адам мәселеге, бөлмедегі қараңғылыққа қарап, жылайды. Басқа адам бір бөлмеде, дәл осындай жағдайда жарыққа қарап қуанады. Айырмашылық тек ойлауда. Басқа ештеңе жоқ. Бұл отырып, күннің шығуын тамашалағанмен бірдей. Күн көкжиектен өте әдемі көтерілгенде, сені күн, табиғат сұлулығы немесе біреу кітапта бір жерде жазғандай үнсіздік таң қалдыруы мүмкін. Like someone wrote in a book somewhere, something silence. Әйтпесе масаларды ұрып, масаларға немесе шыбындарға назар аударуға болады. Сондықтан таңдау сіздікі, шыбындарға немесе күннің шығуына назар аудару. Сен өз өміріңді осы жерден анықтайсың. Ал сен осында өміріңді анықтасаң, бәрі өзгереді. Сенің жүріп өткен жолыңда өзгереді. Сондықтан өзгеріс осы жерде туылуы керек. Өзгер немесе өл. Бұл өте қарапайым. Мұны көрген сайын саған осыны еске түсіру керек. Сен оны көрген сайын өзгеруіңді еске түсіру керек. Өйткені сен күн сайын аздап өзгеруің керек. Ал сенің бағытың өзгереді. Жасы да кедергі емес. Сен қанша жаста болсаң да, қай жерде болсаң да, бұл кедергі емес. Сен өзгергін келетін шығарсың. Өзгергін келу керек. Сен өзгеруге құштар болуың керек.
Сондықтан бұл сенің басыңа келмес бұрын өзің өзгергенің жөн. Әлем өзгеруде. Біз өмір сүріп жатқан соңғы 20 жылда біз бүгінгі технологияның дамуын болжай алмадық. Біз қуып жету үшін бар күшімізді салып жатырмыз. Бәрі таңқаларлықтай тез өзгерді. Бірақ сен сонша өзгердің бе? Өйткені әлем көп өзгерді. Сен шынымен өзгердің бе? Өйткені айналаңдағының бәрі өзгеруде. Өйткені әлем сенсіз қозғалады. Енді сұрақ, сен өзгересің бе? Әлде өзің өзгересің бе?